Солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы саласына тартылған инвестиция көлемі артты. Жыл басынан бергі 9 айдың ішінде аталған кәсіпті дамытуға ынталы бизнесмендер өңір экономикасына 53 миллиард теңгенің қаржысын қойыпты. Бұл облысқа тартылған жалпы инвестиция көлемінің 43% құрап отыр. Қалталы іскер азаматтар көбіне аралас ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы және маусымдық өсімдіктерді өсіру үшін өсіру ісін қаржыландырған. Қомақты соманың 83% кәсіпорындар есебінен, 5% банктер, ал 12% инвесторлардың жеке қаражат есебінен қаржыландырылыпты. Кәсіпкерлерді тарту бойынша Ғабит Мүсірепов пен Қызылжар аудандары көш бастап тұр. Статистик мамандар облыстың негізгі капиталынан тартылған инвестиция мөлшері өткен жылмен салыстырғанда 15% артқандығын айтып отыр.